Қызылорда облысы Қазалы ауданында өртенген базардың саудагерлері әкімдікке келіп шу шығарды. Осындай қиын қыстау кезде өрт кесірінен кәсіптерінен айырылып қалған 150-ден астам саудагер бүгінде жан ұшырып жүр. Олар әкімнің бастапқыда көмектесеміз деп берген уәдесі әлі орындалмай жатыр деп ашулы. Ал бірнеше сауда нысанының сау тамтығын қалдырмаған жалының 2000 шаршы метрге жайылып кетуіне өрт сөндірушілердің сылбырлығы себеп деп есептейді. Сауда орындары өртеніп кәсіптерімізден айырылдық деген бірнеше базардағы саудагерлер қазір әкімдіктің алдына таң атқаннан жиналды. Олардың айтуынша, қазір ортаға аудан әкімінің өзі келіп жауап берсін дейді, бірақ аудан әкімінің орынбасары және де басқа әкімдік қызметкерлер аудан әкімінің жиналыста екенін айтып жатыр. Табандап талап қойған тұрғындар табысымыздан айырылып күнкөрісіміз төмендеді дейді. Олар бір апта бұрын болған алапат өрттен күлге айналған тауарларының құнын енді кімнің өтейтінін де білмей жыларман күйде. Ешқандай көмек жоқ. Үйімнің бар документін салып, Ақнұрдан кредит алғанмын, осы мен екі рет алдым. Я залогке қойып отырым. Әкімнен қай жақтан болса да бізге қандай көмек бар. Енді мына қанша затымыз күйіп кеттір. Сонымен қатар тұрғындар тілсіз жау тұтанған сәтте өрт сөндірушілердің суы таусылып қала берді дейді. Соның кесірінен қатар тұрған 7 саудан саны көз алдымызда жанып кетті деп ашынады. Пожарныйдың я суы жоқ әкелген. Кейін әкелді, кейін әкелгенмен не керегі бар? Бәрі жанып болғаннан кейін келді. Саудагерлер кәсіп жасау үшін алған қарыздарымызда қос бүйірден қысып қиындық тудырып жатыр деп қынжылады. Ал аудан әкімі таң атқаннан әкімдік алдына топталған тұрғындарды сәлден соң ғимарат ішіне жинап алып, бір апта бұрын болған өрттен кейін кәсіпкерлердің күйімен енді ғана танысып жатқандай болды. Тіпті шығындар да әлі нақты есептелмепті. Жергілікті билік қызыл жалыннан зардап шеккендерге аудандағы еріктілер арқылы қайырымдылық қорын жинап қол ұшын беретіндерін айтады. Біз акимат болғанмен біз банкілерге сөзіміз жүрмейді. Мысалы, десек, екінші деңгейлі банктерге сен кредитін жауып бер 100%. Біздің қолымыздан келетін созып беру кредитші. Ал өрт сөндірушілер оқиға кезінде шынымен судан тарыққандарын мойындады. Ал сауда нысандарының иелері саудагерлерге өтемақы төлеуге міндетті емеспіз дейді. Айтуларынша, кейбір базар қожайындары кәсіпкерлермен келісімшарт жасаспаған. Сондықтан зардап шеккендер билік басындағылардың көмегінен ғана үміттеніп отыр. Айта кетейік, осыдан 7 күн бұрын Қазалы ауданындағы базардан өрт шығып, жалын 2018 шаршы метрді шарпып өткен болатын. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.